Түлкібасты түрлендіруде тиянақты тірлік керек. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды осылай деді. Түлкібас ауданын дамыту үшін не істеу керек? Қандай салаларға бағыттарға басымдық берген жөн? Ауданды өркендетуде қандай индикаторлар орындалмай отыр? Мәселелерді шешу жолдары бар ма? Өңір басшысы жауапты басқарма басшыларына сұрақты жаудырта түсті. Сапардан толық ақпарат сюжетте. Аудан қаланы аралап жүрген әкім мәселесін бірде екеніне көз жеткізіпті. Көтерілген проблемалар мазмұндас, көпшілігіне қосымша қолдау бюджеттен қаржы бөлу керек. Бірақ қолда бар ғимараттарды дұрыс күтіп ұстап отыра алмай жатқан сәттер қынжылтыпты. Немқұрайлылықтың салдары тазалық пен тәртіптің нашарлауына әкеліп соғып жатыр. Түркібас ауданындағы көпқабатты тұрғын үйлер мен медицина мекемелерінің біразының маңындағы санитарлық тазалық талапқа сай емес болып шықты. Мектептер де бар. Көшелер мен жолдардың сапасын арттыру керек екен. Жаңа жұмыс орындарын ашу бізде тек қана инвестицияға байланысты емес, сол бойынша бізде жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша бірнеше бағыттар бар. Жастар практикасы, қоғамдық жұмыс, тұрақты жұмыс, әлеуметтік жұмыс орнын ашу деген сияқты. Олар да толық пайдалана алмай отырсыздар. Мәжілісте Дархан Сатыбалды аудан әкіміне зерделеу жұмыстары нәтижесі бойынша анықталған кемшіліктерді жоюды тапсырды. Ауданды дамытуда басқалармен бірлесе жүйелі жұмыс атқару жөнінде тапсырма берді. Аймақтың кіріс көзін ұлғайту, жастарды қолдау, денсаулық білім салаларындағы мәселелерді шешу, аудан инфрақұрылымын жақсарту, жаңа кәсіпорындар ашу керектігін ескертті. Ауыл аманаты жобасын сапалы жүзеге асыру және мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдалану керек. Тұрғындарды еңбекпен қамту және өзге де мәселелерді қозғап, жұмысты ширату керектігін жеткізді. Ал аудан әкімі баяндамасын оқып, жетістіктерді жіпке тізді. Дауылба және мына ИСУ деген ауылдардың маңдарынан қазір жер телімдерін қарастырудамыз. Егер сол осы жер телімдерін шешіп, соған инфрақұрылым жүргізетін болсақ, сол жерден жаңағы рекреациялық демалыс аймақтарын ашуға мүмкіндік болады. Соның есебінен біздің ауданға осы туризм саласына көптеп инвестиция тартуды жоспарлап отырмыз. Түркібас ауданында негізгі капиталға бағытталған инвестиция көлемі 2022 жылы 18,6 миллиард теңгені құрады. 2023 жылдың жоспары 23,4 миллиард теңге. Алдағы 3 жылда өнеркәсіп саласы бойынша жалпы құны 322,9 миллиард теңгелік 8 жобаны іске асыру көзделген. Жасырбек Жұматай, Лаура Сарман, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.